Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгін біз орыс тілі сабағының 6-шы урогына келдік. Я гражданин своей страны. Мен өз елімнің азаматымын. Балалар, алдымен бірдеңе айтып кетейін. Мен сіздердің комментарийлеріңізді оқып жатырмын. Сіздердің маған сіздерге пайдалы болғанына өте қуанышты болып жүрмін. Менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар, лайк басыңыздар, достарыңызға айтыңыздар. Түсінбегендеріңіз болса сұраңыздар. Тек қана көшіріп алып қана қоймай, түсініп, тыңдап, жазуға тырысыңыздар балалар. Бұл сіздердің болашақта білімді азамат болуларыңа көмегін тисе, мен өте қуанышты болар едім. Ал енді бастайық. Упражнение первое. Прочитай. Оқып шық. В нашем государстве есть книга законов, и называется она Конституция. Біздің елімізде заңдар кітабы бар, оның аты Конституция. В Конституции записано, что Казахстан не является независимым государством. Конституцияда біз Қазақстан тәуелсіз мемлекет екендігіміз жазылған дейді. И каждый человек с момента рождения становится гражданином Казахстана. Және Қазақстанда туылған әрбір азамат ол Қазақстанның азаматы болып есептеледі. Также в ней написаны права и обязанности граждан. Соның ішінде біздің азаматтарымыздың міндеттері мен құқықтары туралы жазылған. Енді сұрақ. Какую информацию ты узнала? Сен бұл жерден қандай мәлімет білдің? Жауабын айтып көрейік. Я узнала, что каждый человек с момента рождения становится гражданином Казахстана. Туылғаннан бастап адам өзінің Қазақстан Республикасының азаматы болып есептеледі туралы білдім. Әркім не осыдан, не мәтіннен, не түсіндің, білмейтін затыңды қайсын естідің, сол туралы айтып шығайық. Выпиши из текста выделенные слова. Мына мәтіннен қарамен жазылған сөздерді жазып шық. Яғни Конституция, государством, гражданином, права и обязанности деген сөздерді көшіріп жазамыз. Және поставь к ним вопросы. Яғни Конституция. Конституция деген не ол? Біздің кітабымыз, я? Бізге кітапқа, біз Конституция деген кітапқа қалай сұрақ қоямыз? Это имя существительное. Бұған сұрақты, яғни кітапқа біз не деп қоямыз? В нашем государстве есть книга законов, и она называется Конституция. Как она называется? Что это? Это Конституция, книга законов. Арғарай. Независимым государством. Казахстан является независимым что? Государством. Чем? Государством. В Конституции записано, что Казахстан является независимым государством. Каким государством? Независимым государством. Независимым чем? Государством. И каждый человек с момента рождения становится гражданином Казахстана. Кем он становится для Казахстана? Он становится гражданином. Наған кем деген сұрақ қойдық. Яғни кімі болады Қазақстанның? Также в ней написаны права и обязанности граждан. Что написаны в этой книге? Написаны права и обязанности. Яғни екеуіне что деген сұрақ қойдық. Арғай жалғастырайық. Послушай. Тыңда. Много-много лет тому назад, как нам люди говорят, был придуман он, Конституцией, закон. И с тех пор за годом год его чествует народ. Кто законы соблюдает, тот, конечно, уважает Конституцию, страну, людей и родину свою. Біздің Конституциямыз туралы айтылған тақпақ. Яғни, назови ключевую идею стихотворения. Бұл тақпақтың ең негізгі ойы не туралы? Яғни, ол біздің Қазақстан Республикасының Конституция кітабы туралы жазылған. Ол жай кітап емес қой. Ол біздің Қазақстан Республикасының ішіне заңдары туралы жазылған кітап болғандықтан, оны бәріміз сыйлаймыз, құрметтейміз ол кітапты. Жарай, солай ма?
Выпиши из текста выделенные слова, глаголы. Яғни мына жерде қараймен жазылған 3 сөз бар. Чествует, соблюдает, уважает. Яғни чествует, его чествует народ. Оны сыйлайды деген сөз. Оны құрметтейді деген мағына білдіреді. Соблюдает. Кто закон? Заңды кім? Заңды кім соблюдает деген заңды кім ұстайды? Мысалы, заңды ұстап жүру керек, заңның айтқаны дұрыс, ешкімді ұрмау керек, соқпау керек. Яғни айтқаны заңмен жүру деген соблюдает. Уважает, құрметтеу деген мағынаны білдіреді. Бұлардың барлығы глагол. Оған сұрақты былай қойымыз. Что делает? Соблюдает, чествует. Что делает? Уважает. Глагол. Глагол что делает деген сұраққа жауап беріп тұр бұл жерде. Определи форму времени и вид. Мен мына жерге мына 3 глаголды теріп жазып, времясын, яғни осы шақта тұр ма, келер шақта ма, өткен шақта тұр ма, соны анықтадым. Меніңше бұлардың барлығы настоящее время тұр. Яғни осы сәтте. Сен осы сәтте Конституцияны сыйлайсың, осы сәтте оны құрметтейсің. Солайды ғой, біз болашақта қазір құрметтемей, болашақта құрметтемей демес, қазір де, кеше де, бүгін де барлық уақытта құрметтейміз. Арғай жалғастырайық, балалар. Упражнение 3. Выбери правильный ответ. Дұрыс жауапты таңда. Какой первый документ ты получил сразу после своего рождения? Сен туылғаннан бастап, қандай документті қолыңа алдың? Қаны жазайықшы? Мне жазып қойдым, мына жерге. Первый документ, который я получила сразу после моего рождения, это свидетельство о рождении. Яғни мен туылғаннан кейін ең бірінші алған құжатым ол туу туралы куәлігім. Балалар, егер сіздер ұл болсаңыздар, мына жерде мен получил болады. Яғни ұлдар я получил, я взял, я играл деген. А мен өзімді қыз болғандықтан получила деп аны қостым. Егер ұл болсаңыздар, сізде получила деп жазып қоймаңыздар, ол қате болады міндетті түрде. Екінші сұрақ, какое слово стоит перед твоей фамилией в свидетельстве о рождении? Яғни туу туралы куәлікте сенің фамилияның алдында қандай сөз тұр дейді. Мен өзімнің туу туралы куәлігімді қарадым, ол жерде фамилиямның алдында басқа бір сөз жазылмаған, тек қана туу туралы куәлік деп жазылған. Яғни менің фамилиямның алдында свидетельство о рождении деп жазулы тұр екен. Сіздерде қандай сөз жазулы тұр, балалар, қараңыздаршы. Гражданином какого государства являешься ты? Сен қандай мемлекеттің азаматы болып табыласың? Мен жазып қойдым. Я являюсь гражданином Республики Казахстан. Мен Қазақстан Республикасының азаматымын. В каком законе страны описаны все права и обязанности? Қандай кітапта, қандай заңда сенің нең туралы жазылған, құқықтары және міндеттерің туралы? Ол Конституция кітабында жазылған. Жазып қояйық астына. Конституцияда адамдардың құқықтары мен міндеттері жазылған. Мына жерде қате кетіп қалыпты, балалар. О-ю емес, об. Обязанности. Мына сөзді қайталап жазамыз. Мына жерде қате кетіп қалыпты, жаман. Кешіреміз. Біз арғай жалғастырайық, балалар, кеттік. Жалғастырайық. Упражнение 4. Поставь вопрос. Мына жерде бізде сөздер берілген. Яғни мына жерде юные граждане Республики Казахстан обязаны. Қазақстан Республикасының жас азаматтары міндетті дейді. Любить и уважать своих родителей. Енді мына жерде біз родители деген ата-ана деген сөзге сұрақ қоюымыз керек. Любить и уважать своих... Кого мы должны любить и уважать? Мына жерге кого деген сұрақты қойып жазамыз. Родителей. Уважать что? Міне, екінші. Что? Символы. Уважать символы чего? Уважать символы государства. Яғни мына жерде міне бірінші столбиктегі строкадағы сұрақ
мынау кого қоямыз. Екіншісінің бірінші сұрағы что, одан кейін екінші сұрағы чего. Любить и беречь свою что? Мына родину дегенге сұрақ қойып тұр, отан деген сөзге. Что? Охранять что? Жақшаның ішінде. Табиғат. Табиғатты аялау деген сөз. Яғни нені біз не істеуіміз керек? Охранять что? Охранять природу. Охранять чего? Природу болады, я? Ары қарай кетеміз. Давайте, ребята, продолжим. У нас теперь упражнение 5. Выбери. Какие права есть у тебя? Выбери нужные словосочетания и запиши в тетрадь. Подчеркни предлоги. Мына жерде бізде сенің қандай құқығың бар? Соны біз астын сызып жазып кетуіміз керек. Және подчеркни предлоги дейді. Яғни предлогтардың астын сызуымыз қажет. Ең алдымен право на образование. Біздің оқуға құқығымыз бар. Право на защиту. Біздің өзімізді қорғауға құқығымыз бар. Право на драки. Төбелесуге құқығымыз бар ма? Құқығымыз жоқ, керек емес. Право на отдых. Демалуға құқығымыз бар. Право на наказание. Бізді біреу соттауға құқығы бар. Құқығы жоқ, болып келмейді. Право на помощь. Көмекке құқығымыз бар. Я? Медициналық көмек болуы мүмкін. Бұларды белгілеп шықтық, жазып шығамыз. Және енді подчеркни предлоги дейді. Предлог дегеніміз мына на дегендер бар предлог. Предлогтың астын сызамыз. Енді балдар, предлог дегенде бұл жерде мысалы оқуға құқығым бар. Орыс тілінде ға, ге, қа, ке, мысалы дан, ден деп қазақ тілінде біз қосамыз ғой сөздерге. Сол сөздердің орнына орыс тілінде на дегенбіз. Басқа да неше түрлі предлог бар. Бірақ бірінші бүгін мысалы оқуға, төбелеске, демалуға, көмекке деген сияқты сөздерге на предлогы қойылып тұр. Түсіндіңіздер ма? Ары қарай жалғастырайық. Ставь нужное слово. Упражнение 6. Мына жерде слова подсказки берілген тірек сөздер. Соларды қойып шығуымыз керек. Олар қалып кеткен екен. Ол үшін мына жерге я. Я гражданин Казахстана с момента своего рождения. Туылғаннан бері Қазақстан Республикасының азаматымын дейді. Мына жерде мына жерде бір сөз не тастап кеткен, мысалы. Мы деген сөз болу керек мына жерде. Мы находимся. Я гражданин Казахстана с момента своего рождения. Мы находимся под защитой нашего государства. У нас в Казахстане граждане гордятся государством, гербом, флагом и гимном. Балалар, бұл жерде мына мы, я, ты, вы деген местоимение есімізге түсірейікші. Яғни затты немесе заттың затқа, заттың сынына, заттың санына көрсетіп тұрады. Мысалы, мынау менің столым, бұл стол, этот стол, мынау стол деген сияқты көрсетіп, нұсқап тұратын сөздер, местоимение. Қазақ тілінде ол есімдік деп аталады. Ары қарай жалғастырайық, балалар. Упражнение 7. Словарный диктант. Яғни мынаны сөздерді жазамыз. Диктант қылып жазуымыз керек. Яғни бізге оны айтып тұрса, біз оны қарамай өзіміз жазуымыз керек. Солай балалар, бұлардың барлығы местоимение. Осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Келесі кездескенше балалар, сау болыңыздар.